Алматылық тәртіп сақшылары халықтың ашу ызасын тудырған қылмыстың мән-жайын анықтады. Осыдан екі апта бұрын қаладағы айналма жолда 4 жасар Мұхаммед Асқар оғылына көлік қағып кеткені хабарланған болатын. Алайда ағаштың арасында басынан қан ағып, шала жансар жатқан балаға темір тұлпардың еш қатысы жоқ екені анықталды. Қалалық ішкі істер департаменті өкілдерінің мәлімдеуінше, оңды солын әлі танып білмеген жас балғынды өзге емес, өзінің әкесі таспен ұрған. Ел жұртты алаңдатқан оқиға жөнінде Қорған Төреқожа баяндасын. Алматыдағы шығыс айналма автожолында Мұхаммед есімді 4 жасар ұлды көлік қаққаны елдің есінде. Ол аздай қанып езер баланы кілемге орап Брянская көшесіндегі ағаштың түбіне тастап кеткен. Ұлдың әкесі осылай деп Медеу аудандық ішкі істер басқармасына арыз жазған еді. Артынша куәгерлер іздестірілді. Ағаш түбінде із-түссіз жатқан Мұхаммед балаларға шұғыл жәрдем көрсету орталығына жеткізіледі. Дәрігерлер балғынды жансақтау бөліміне жатқызып операция жасайды. Көрері жарығы бар екен. Артынша буыны бекімеген балақай есін жиды. Осы оқиғадан соң қалалық ішкі істер департаментінде арнайы жедел топ құрылды. Тергеу амалдары ұзаққа созылған жоқ. Басты күдікті анықталды. Сөйтсе, Мұхаммедті ешқандай көлік қақпаған. Естісеңіз, жағы ұстарсыз. 4 жасар баланы өзге емес, өзінің әкесі таспен ұрып мертіктірген. Бұған куәгерлер мен бейнебақылау камерасы дәлел. Олын адам жоқ, аулақтау жерге апарып, шекесінен таспен ұрған. Полиция қызметкерлері оқиға орнынан әлгі тасты да тапты. Одан бөлек, баланы ораған кілемнің де сол үйге тиесілі екендігі анықталды. Бірінші көмек көрсетудің орнына бұл азамат өз туған баласын тастап кетіп, аялдамаға жақындап, автобусқа мініп, сосын жұмысына бара берген. Қазір баланың әкесі Мұрат Асқар оғлы жасаған қылмысын мойындады. Белгілі болғандай, ол мұндай қатыгездікке барғанда мас болған. Сол күні таңертең арақ іштім. Балам өзіммен бірге болатын. Қатты мазамдалды. Сосын қолыма тас алып шекесінен ұрдым. Ол бірден құлап түсті. Қорықтым да әлгі жерден қашып кеттім. Автобусқа мініп жұмысыма бардым. Сол жерде жуынып есімді жидым. Осы ісім үшін барлық қазақстандықтар мен полиция қызметкерлерінен кешірім сұраймын. Қылмысым үшін жауап беруге дайынмын. Кінәлі екендіктері дәлелденсе, тек әкесі ғана емес, баланы қара түсті көлік қақты деп жалған мәлімет берген куәгер де жауапқа тартылады. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Алматы қалалық ішкі істер департаментінің мәліметі бойынша Қорған Төреқожа, хабар 24.